көліктерінің қауіпсіздігі басты назарда болуы тиіс. Әсіресе көлікке отырғанда қауіпсіздікке аса мән берген абзал. Бұл ретте 12 жасқа толмаған жеткіншектерге арнайы орын болу керектігін естен шығармаңыз. Бұл жолы тәртіп сақшыларымен шыққан рейдтік шара автоорындықтардың болуына байланысты болмақ. Жыл бұрын қолданысқа енген жол жүрісі заңына сәйкес 12 жасқа толмаған барлық балалар тек алдыңғы орында ғана емес, артқы орында да автоорындықпен алып жүруге міндеттелген болатын. Бірақ заңды елемей жүргендер қаншама. Заңның өз күшіне енгені біршама жылға жуықтаса да, іс жүзінде толыққанды жүзеге аспай келеді. Оған не себеп? Автокреслоның қымбат болуы ма, әлде басқа ма? Алғашқы көлікті Абай даңғылы бойынан байқадық. Жүргізуші арнайы құрылғысыз балаларды тасымалдаған үшін тоқтатылып, әкімшілік жауапқа тартылды. Азаматша Сейфуллин көшесі бойынан жүйткіп бара жатқан жерінен тәртіп сақшылардың қырағы көзіне ілікті. Жоғарыда айтылған құқық бұзушылық орын алған жағдайда әкімшілік кодекстің 593 бабының бірінші бөлігімен жауапқа тартылады. Яғни аталған құқық бұзушылық үшін 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Қазақстан Республикасы үкіметінің 2014 жылғы 13 қарашадағы 12 жасқа дейінгі балаларды арнайы балаларды ұстап тұратын құрылғы немесе баланың көлік құралының конструкциясында қарастырылған қауіпсіздік белдіктерімен, ал механикалық көлік құралының алдыңғы орындарында арнайы балаларды ұстап тұратын құрылғы болмаған жағдайда бекітуге мүмкіндік беретін басқа құралдар болмаған кезде тасымалдауға тыйым салынады. Тараз қаласы полиция басқармасының патрульдік полиция батальонының жеке құрамымен 2021 жылдың 6 айында 191 әкімшілік хаттама толтырылды. 2020 жылдың 6 айында 88 әкімшілік хаттама толтырылды. Яғни өсімі 117% құрайды. Айта кетейік, патрульдік полиция батальонының қызметкерлері автокөлік құралдарының салонында балаларды тасымалдау ережелерінің сақталуын бақылау бойынша әрбір бала өмірінің қауіпсіздігі үшін жиі іс-шаралар өткізіп тұрады. Дәурен Долдырбай, Нұрсұлтан Орынбасар, Мейірбек Сауранбай арнайы телепатруль үшін.